Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті Батыс Қазақстанда серпінді дамып келе жатқан жоғары оқу орындарының бірі. Университетте студенттер үшін барынша жағдай жасалған. Бүгінгі таңда Жұбанов университетінде 11 мыңнан астам студенттер 83 мамандық бойынша бакалавриат, магистратура және докторантурада білім алуда. Университетімізде 405 өзге ұлт өкілдері, 621 студент серпін бағдарламасы негізінде оқиды. 2000-нан астам студент мемлекеттік грант бойынша, ауылдық квота бойынша білім алып жатыр. Сонымен бірге президенттік стипендия, Құдайберген Жұбанов атындағы стипендия иегерлері бар. 500-ден астам студент әртүрлі жетістіктер үшін университет жеңілдігіне ие болған. Биылғы оқу жылында 118 студент әкім грантының иегері атанса, 29 студент үздік студент медалін алды. Жұбанов университеті еліміздегі жоғары оқу орындарының арасында бас рейтингінде 7-ші орында. Университет заманауи талапқа сай жабдықталған оқу дәрісханалары, зертханалары, компьютерлік, интернет класстары, студенттер үйлері, емхана, спорт кешендері, темірқазық студенттерге қызмет көрсету орталығы, инновациялық технологиялар паркі, оқу өндірістік шеберханасы, жүзу бассейні, студенттер сарайы, жастар сарайы, кітапханасы, студенттік асханалары бар ірі материалдық техникалық кешен. Студенттердің көшбасшылық қасиеттерін қалыптастыру, оларды университет өміріне белсенді араластыру үшін студенттік ректорат жұмыс жасайды. Университет студенттері білім, ғылым, спорт, өнер салаларында халықаралық, республикалық, облыстық деңгейлерде жоғарғы көрсеткіштерге жетуде.